Баршаңызға қайырлы күн, құрметті менің оқырмандарым, менің арнама қош келдіңіздер. Бүгін сіздермен мойва балықтарының қуырылу және дайындалу жолымен бөлісетін боламын. Жалпы бұл мойва балықтары кәдімгі жай суларда емес, үлкен теңіздерде мекен ететін теңіз балықтарының бірі. Өздері осында ұсақ болғанымен, бірақ тез тазаланады және де жеген кезде сүйектері де тіптен байқалмайды. Ең әуелі балықтың басын кесіп, іштеріндегі артық шектерінен тазалап аламыз және де балықтарды жақсылап жуып алатын боламыз. Мінекей дәл осылай біздің балықтарымыз тап-таза болып шықты. Сондай қапшыққа салып алыңыз, міндетті түрде ыңғайлы болу үшін. Енді тұз себеміз, тұзды көп қосып жібермеңіз, себебі бұл балық өзі кішкене ащылау дәм бар. Бұл балықтың және де қалауыңызша қарабұрыш қоссаңыз болады. Барлығын жақсылап араластырып, бір 10 минутқа маринадтап қойсаңыз болады. Әрине біз асығыс болғандықтан бірден ұн қосып дайындауға көштік. Дәл осы қапшықтың ішіне ұн салып аламыз, 2-3 ас қасық, және осы қапшықпен қоса араластыратын боламыз жақсылап. Мінекей осылай араластырғанның арқасында біздің балықтарымыз толықтай ұнға аунатылып, дайын болып шыға келеді. Дәл осылай осы уақытта алдын ала майды қыздырамыз. Қызып тұрған майда балықтарымыздың екі жағын аударып, қызартып пісіріп аламыз. Біздің балықтарымыз өте тез піседі. Егер қатты қытырлақ болғанын қаласаңыз, оттың астын сәл баяулатып қойсаңыз болады. Мінекей осылай қызарғанша қуырып аламыз. Болды, осымен біздің мойва балықтарымыз дайын. Өздері кішкентай болғанымен өте дәмді, әрі сүйектерінен де тез ажыратылады. Сіздерге міндетті түрде дәл осындай оп-оңай рецепт бойынша дайындап көрулеріңізге кеңес беремін. Ұнаса лайк басып, арнама тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Ас болсын!